Мен Гүлшахар Төре байғызы боламын. Қызылорда қаласында тұрам. 2006 жылы осы жолға келу себебім бір 7 жыл бойы мен ұйқыдан қалдым. Ұйықтасам, көзім жұмылса болды, түнде бір анау бұрынғы бір ұстахананың аталардың бір қып-қызыл шоқпенен темірді ұрып атқан, шыңылдаған балғамен ұрған дауысы құлағыма келіп, жүрегім аузыма тығылып, сонан бір себептен ұйықтамадым. Сосын тағы да бір көзім ілінсе, рота-рота солдаттардың герзіба етікпенен жаңағы таусылмайтын ана солдаттар гүрс-гүрс етіп келе жатқан дыбысы мен ұйықтатпады. Тағы да сондай-сондайлар ұйықтатпады, бірақ мен ұйықтадым дейм күніне. Бір 3 минут, 5 минут арасында ұйықтап алам, бірін білем, бірін білмейм. Мен ұйықтап жатып, даладағы көшеде кетіп баратқан неше адам кетіп баратыр. Оның ішінде нешеуі әйел, нешеуі еркек екен. Соған дейін өте сезім талменен даладағы құбылыстың бәрін естіп жататын кезім болды. Сосын сыртта ит кетіп баратыр ма, тышқан кетіп баратыр ма түннің ортасында. Соның бәрін сезетін бір қасиеттер бойымда бір ашылып, ұйықтамай бір үй жақта бір жаңағы солдаттар мен біреулер кеп тұрған сияқты, үйдің айналасын бәрінде толып тұрған сияқты. Онан шешемді келіп жататын болдым қасыма, ешкімді керек етпейм. Шешем байғыз жылағандай болады. Әй, жан жағында бәрі жатыр ғой, ұйықтап атыр күндегінде. Неге ұйықтамайсың, неге мейтан біреулер жүр үй жақта. Білмейім кім кеп тұрған, өзім көзім ештеңе көрінбейді. Көзім жұмсам жаңағыдай көрем, бірақ жатып көзімді ашшамды жұмсамды жаңаларды көре бердім. Күнделікті солай бола берді. Содан бір күні сіңілім келді. 2005 жылы күз айы болатын. Менің кластасым Құралай деді, шырақ жаға батырген үйінде сол шырақта сендердің әруақтарың келіп жүр. Сендерде араларыңда жеті ағайынсыңдар, біреулеріңді әруақ қысы батыр қатты. Деген кезде мен қой қаяқтағын айтпа, сәләпиттер ма, бахавистер ма, мен бармайым ондай жерге деп, жаңағы заман үй өзіміз жаңағы сәвіремен едеміз ғой, сондай ба өмір сүріп жаңағы не қатты осы ұйықтамай кетсем, нерпа толқа барып көрінем. Олар жаңағы неше түрлі дәрілерін, уколдарын береді. Әр ампуласы 2000-нан 5000-нан тұратын ампула уколдар береді. Оны салған кезде бір жетілеп саласың, 10 күн деп укол қабылдаған мен бір жетіе 10 күннен кейін қайттан сол ауру бастала берді. Ауру болғанда ұйықтамайтын ауру жаңағыдай. Ол қыспақ, сөгі кезде енді біз ауру деп түсіндік. Оны кейін барып шешімдерін шешіп атырмын. Сөйтіп жүріп, жаңағы мен туған туыстарым бәрі жа Құралайдың үйіне барды. Інім, сіңілім, келінім, апаларым, бала шағаларымен бәрі барды. Бірақ олар о жерден бір онша жақсылық таба алмады. Мен бір күні қызымыз екеуміз келісіп бардық. Ұйқымыз тыныш салсын. Осы кішкентай кезімнен аяғым сырқырап ауыратын еді, 7 жасымнан, 6 жасымнан. Соларым қойса болды мен. Осырадан емделсем болды, кетіп қалам деп бардым. Бірақ мен бір 3 күн ем алған кезімде жаңа Құралай деген қыз айтты. Апа, сіз толық дәретпен жатып жүріңіз, Айшана сізді жетекке алайын деп тұр, аян көресіз деді. Сосын барып, оны құлақ асқан жоқым, аян аласың деген кезде. Бірақ түнде дәретімді алып, алдымдағы ана киімдерімді ауыстырдым. Қыстың күн болатын, февраль айы, ақпан айы ма. Содан мен бойыма
жаңағы киімдердің бәрін ауыстырам ғой, орамалымды шешіп, аяқ киімді шешіп, сөйтіп бір вақта бір кішкене бір көзім ілініп кеткен екен. Үйдің ішінің бәрі нұры болып, аппақ. Енді ұйықтап жатырмын, үйдің іші аппақ болып, бұрыштан бір ана кеп, перде киген ана, сұлу ана келіп тұрды. Аяғы жерге тимейді. Бір метрдей жерден жоғары тұр. Біз қызымыз екеуміз ғана жаңағы жатын бөлмеде кроватта жатқанбыз. Енді біз түнде далаға шығатын болсақ, жер тамда тұрам, бір-бірімізді тұрғызатынбыз. Көзімді ашып қасам, ана әлі тұр, көзім жұмсам да тұрады. Гүлшахар, сен неғып дәретсіз жатсың? Мен дәрет алдым ғой, алдым ғой десем, сен дәретіңді бұзып алдың. Бас киіміңді шештің, аяқ киіміңді шештің, үстінде киімдеріңді шештің, сен қайттан дәрет ал. Дәретті бүгіннен бастап қалдырмай, дұрысталып жүрмесең, мен сені мынандай қып қоямын деп, мен есіктің алдында қандай күйде келе жатқанымды өзіме көрсетті. Әр буыным, дене мүшелерім, мына омыртқаларым қисық-қисық, басым бір жаққа кеткен. Қолымның әр буыны, әр саусағымның, аяғымның буындары бір-бірін үстіне мініп кеткен. Екі қолым бір-біріне жақындамайды. Қолымда қисайған құманым бар, қақпағы жоқ, ішінде кішкентай суы бар. Сол құманменен дәретімді ала алмай, қиналып есіктің алдында үйіме кіре алмай сандалып жүргенімді көрсетті да. Бір аптаның ішінде осындай күйге түсем демесең, дәретпен жататын бол деді. Содан атып түрегелдім дағы, пешім сөніп қапты, судың бәрі мұздай, қызды да тұрғызуға қорықтым. Үйдің іші бірақ жап жарық, ана кәдімгідей желбіреп, нана капрон бетінің бәрі жабық, жаңа үлбіреген енді әдемі нәзік ана, бірақ дауысы керемет. Сөйтіп жаңғырып үйге нұрымен келген кезде өзім ана қызым шошып кетпесін деп атып тұрымдағы құманыма суды құйып, далаға барып қалай іштәрәтімді алып үйге келіп қалай дәрет алғанымды білмеймін. Қорықпаймын, қайттан жатын бөлмеме келдім, іштеңе жоқ. Сол күні ұйықтадым, ұйықтап тұрған кезімде енді мен екілерде ме жаттым дейін, иә, таңертең тұрдым, бір 5 минут, 10 минут ұйықтап тұрғандай болып тұрдым, бірақ бойым дегеніңіз бір ұлпа сияқты, бір жеңілдік, неше жылғы ауырлық, неше жылғы ұйқы, бойымдағы іштеңе жоқ, ешқандай ауру жоқ, өз өзімнен бір қанат бітіп, ұшып қонып жүрдім. Ана кәсібіме барған кезде 3-ші қабатта жұмыс істеймін. Көп жаңағы неден баспалдақтан мініп түсіп, жүгіріп жұмыс істеп жүретіннің бірі едім. Енді бірақ анау баспалдақтардан 3-уінен, 6-уынан қалай ұшып, аттап, ұшып жерге осы төмен қарай түсіп, жоғары қарай көтеріліп жүрген күндерім біразға дейін созылды. Ол ішімдегімді кімге айтарымды білмеймін. Жақындарыма айтсам, маған шошына қарайтын болды. Жаңағы құралай деген келіншекке кешкісін жұмыстан шыққан кезде асыға барып, құралай менде осындай болды, Айшана келді, Айшанаң мен деп маған аян берді. Бүгін менде ауру жоқ, маған бүгін емді бермесең де болады. Бойымда ештеңе жоқ, бойым бәрі бір ауан сияқты, бір ұлпа сияқты, бір үлбіреп тұрым денемде. Бір нанғыраш, қазір бейтіп көтерілейін десем, көтерілуге де дайын тұрмын деп жаңа құралайға айтқан кезде ол таң қалып, мына тұрған жерінен секілдеп өзі жарға барып тіреліп тұрып қалған күндері болды. Сөйтіп біразға дейін жақсы болып жүрдім. Онан кейін жаңа 8-ші наурыз келіп, жаңағы менің жолдастарым бәрі, біреуі бір отделді басқарады, біреуі сол біздің ұжымдының орынбасары болып жұмыс істейтін қазір директорымыз. Сол кісілерменен бірге жүретін едім, сол кісілер айтты, бір кафе ашылып атты, ресторан.
соның ашылуына құрметіне бізді шақырып атыр. Барайық деді. Сосын баржа Құралайға барып сұрадым. Құралай мені бүгін рұқсат берсінші, аталардан сұрап беш дедім. Содан ол күлдедегі сағат сол 10-11-ге дейін кетіп қалуым керек. Баруым бар деді. Орада ішілетін заттар болады деді. Содан 8-ші наурыз ғой, соңғы рет болса да бір кафе-ресторанға барайыш деп, оған дейін аптасына кем дегенде бір рет барып отырып кеп жүрген адамдарымыз ғой. Содан барып отырдық. Барып отырған кезде мен ондай қатты билеген жоқпын, ішімдік ішкен жоқпын. Бір мектептің ұжымы отырды, сосын біз отырдық. Бізді ораның адамдары қатты құрметтеп, сый сияпатын неше түрлі етпен, асарты дейді, жемшедекпен асарты дейді, әйтеу алдымызға әкеп қойып атыр. Сол кезде парламент деген жаңағы ішімдіктің шығып атқан кезі, қасақана солардың үлкен бір басшылары келіп, бізге бір құрметін көрсетіп, на 8 марттарымен деп құттықтап, бәрімізге үлкен-үлкен парламент ішімдігін алдымызға тегіннен бәрімізге сыйға берді. Оны жаңағы қасындағыларға бере салдым. Әшінде оны бәрін сатып алатын кез, мен нандай жолға түсіп атқан кезімде, жаңағыдай ғып әкеп беріп атқанның бәрі де бір мені бір сынап атқан сияқты болды да, Алланың алдында бір көп бір сыннан өтіп атқан сияқты болып өзімді. Содан жаңағы екі қызға айтам, қайтайықшы, қайтайықшы десем, бізді жоғарыға шақырт, бильярд ойнаңдар, бассейн бар, түсіңдер деп, сосын бар, мен айттым, мен оған көнбеймін, тезірек қайтамыз дедім ана екі қызға. Содан олар айтты, қазір інім келеді, машинамен үйіңе апарып тастаймыз деді. Өнебей мен бірінші үйге апарып тастап жүретін түгін олар. Содан інісінің машинасы келмей қалды, жаңағы такси болып жүрген, адамдар тасып, сөйтіп кешігіп атты да, отырып қалдым. Аналар қайта-қайта биледі, сосын бір-екі үлкен-үлкен апайлар келіп, менің көйлегімді мақтады, шашымның жаңағы үлгілерін мақтады. Әйтеуір мені ортаға шақырып шамалы билетті. Ол апайларда мені танитын, алдымнан жұмыс жасауға рұқсат алып, алдымнан өтіп жүрген апайлар еді. Ол ұжымда әйтеуір несі жаңағы алыстығы жоқ түгін, 12-ші мектептің апайлары, мұғалімдер, бәрі. Содан шамалы отырып қалып едім, есікте, терезеде өзінен өзі тарс-тарс етіп ашылды дағы, бір ауан жел келіп, аяғымды келіп ораған кезде, аяғымнан бір суық жел кірді дағы, бұрынғы қақсап ауыратын аяғым қайттан бастап ауыра бастады сөгіні. Енді қайт деген кезде уақытында қайта алмадым ғой. Ай, бұл да бір құдірет екен деп, көп нәрсеге көзім жетіп сеніп отырдым. Одан ана екі қызға қоймадым, қашан келеді інілерің, әйтпесе кете берем десем, ол екі қыз жібермеді, бірге қайтамыз, бірге қайтамыз. Бір уақытта інісі келді, мені келіп үй жаққа әкеліп тастады дағы, олар менің үй жағымнан бұрылып кете берген кезде машина өзінен-өзі тоқтаған, таң атқанша тұрған, мен ашуланғаным бар, қой оғызға бармай-ақ қойық деп, азанға дейін машинада отырып, таңертең өзінен-өзі машиналар қотталып, үйлеріне қайтқан. Сондай бір қиқиметтер болды. Сосын барып... Содан қалай оны алдыңыз? Оң алғанда қайттан, қайтадан диагноз қойдырып, қайттан ем алып, орнына келе бастадым. Одан Арыстан Бабатаға бір күні жол жүретін болдым. Арыстан Бабатаға жол жүрген кезімде, сол Арыстан Бабатаның басында өзі шашым қысқалау болатын. 5-6 күн бойы орамалым тұрмайды ғой деп бір барқытыны, бір резиновый шашым тұстайтын бір заколка дейміз ол, сондай алғамын. Соны тағып келіп сыртынан, орамалмен соның сыртынан байлап қойып отырғамын. Таңертең тұрған кез тұрып, енді
та айшанаға әрі қарай жүрек десек, жаңағы басыма тағатын заколки жоқ. Жиылған көрпі түсіктің бәрін қайттан ақтарып, қарап атырым, әжетқананың жолдарын қарап атырым, жүрген жолын бәрін қарадым, таппай атырмыз. Сонан жетекшіміз ұрсы, сен не істеп жүрсің деп. Мен айтам, басыма орамал тұрмайды ғой, осы қайын тартпаған адам, маған ана заколкиім табуым керек деп сөйлесем, ол қалдырып тұрма қалсын. Табылмаса сен қуан деп ана ұрысқан кезде машинаға қалай отырғанымды білмеймін, сонан жүріп кеттік. Сонан кейін аяқ ауруым қалды сорадан, сонан кейін аяғым ауырған емес. Содан бір күні тағы да Қорасан бабаның басына келетін болдық. Қорасан бабаның басына келген кезде таңертең ерте шықтық қараңғыда, таң намаз оқып болсын менен. Осы Тоқберген аға бар, Серік деген жетекшім бар. Бір газелдің ішінде 24 адамбыз, оның көбісі ұл балдар болды. Таңертең келе жатырмызда, бірақ ана газел зуылдап жүріп келедір. Жан жағымызға қараймыз, бір фонда тұрмыз. Дым мәшине бір орында емес, бір орында тұрған сияқты да фонда өзгермейді, көрген фонымыз сөгейді тұр, анау көрінісіміз, бірақ газел жүріп келедір. Ағалар да түсінбет, қайта-қайта құран оқиды, машинаны тоқтатып, сыртқа шығып, айқалап та көрді, жолды көрді, қай жерге келдік деген сияқты, сол жерде тұрған сияқтымыз дейді, бірақ жаңадан келген адамдарға шамалы сыр берілдіргісі келмейді, бірақ сезіп отырдым көп нәрсені. Отыра тұрыңдар, ешқайда шықпаңдар дейді де сыртқа шығып келеді тоқтап. Бір уақытта даладан күн шыға бастағанда, қайта-қайта құран оқып, күн шыға бастаған кезде біраз жерге жетіп қалғанымызға, анау даладағы бейненің басқа болып көрінгенін соны сездім. Ол құдіреттің хикметін мен оны кейін түсіндім. Менің орада Қожам Сүгір деген атам жатыр екен. Соғысының хикметтерін оны бөлік айтып берем. Оғысы Мекке Мәдинада оқыған, өзі қыпшақ руынан болса да, оның кереметінің құдіретіне Бәкір аталар, Сыдық аталар, халифтердің өздері сол кезде тамсанып, біреуі маған бала бол деп Қожа деген атын берген, біреуі қызын ұсынған, сондай-сондай бір хикметтер болған екен. Сол ата менің өзімнің сол ұрпағының келуіне сондай хикметтер көрсеткеніне куәгер болып өз-өзіме қасымдағылар ол кезде сол жұмбақты түсінген жоқ. Талай хикметтің жұмбақтардың шешімдерін шешіп жатырмын. Осы жолда жүріп тақуалықпенен тақуалықтың осы ұстануымен өз жұрт, қайын жұрт, нағаш жұрт, ата-бабаларымның аттарында жөнді білмейтінмін, қай жерде жатқанын білмейтінмін. Сол аталарым қазір өлеңдетіп келіп, қай жерде жатқанын, ұрпақтарының бар екенін, қаяқта жерленгенін бәрін тауып жатырмын. Шүкір Аллаға дейім, ата жолдың талайлы әлі де хикметтерін болатынына көзім жетіп жатыр. Қазіргіна орыс ақындарының Лермонтовтың, Некрасовтың, Крыловтың өлеңдерін бәрін қазақшалап аударғанына, Абай атамыздың өлеңдерін оқып, қараптан қарап маған шабыт келіп, өзінен өзі өлеңдер жаздыртып атыр қазір. Бұрынғы қайтқан аталарым кеп өлеңменен өмір баяндарын жаздыртып атыр. Ол өлеңдердің ертең ұрпаққа жалғасын таптыртып, сол имандылықпенен берекесін беретініне күмәнім жоқ. Талайлы әлі де ұрпаққа беретін қасиетіміздің, ата-баба әруағымыздың, қазақ халқының нау қасиетінің мирас болып ертең қайта тұтаса жалғасып, әрбір шаңырақтың берекесін кіретініне
күмәнім жоқ боп, осы ата жолға беріктігім нығайып, тақуалығым бұрынғыдан да жақсы күшейіп, осы бір ағаға бір сөзімді айтып атырмын ғой, сіздің арқаңызда деп айтып атсам, жоқ, Гүлшахар, сенің өзіңнің ниетіңнен, өзіңнің осы жүгіріп, жылда келіп, ем алып, талпынып, ниетіңді бұзбай жүргеніңнен, осындайға Рабыңнан сен алып атқан қасиеттерің, Алланың беріп атқан саған осы нығметі деп айтқан кезде өзім бір арқа жарқа боп қалған күндерім де болды. Ал енді Тоқберген аға айтуы бойынша Құранның үніне жалғанып тұрған екі ақ қолға деді, біреуі сіз, мен есі келімше, негізі қалай ойлайсыз, басқа ақ қолар да солай жалғана ма, жалғаны қиын ба? Ол маңдай өз жалғану менің осы уақытқа дейінгі тақуалығымның себебі деп ойлаймын. Осы аға халыққа, осы аққу сұңқарларға беріп атқан уағызын мен анау қазан ұшақтың басында жүріп, арасында жүгіріп кеп, тыңдап кетіп, осы маған шықып, нұқып, Гүлшахар, сен наны істе деп айтпай жатса да, айтеуір аянменен бір жағынан әрбір көрген аянымның шешімін таба біліп, іштей өзім соны орындай білдім. Ағаның айтқандарын басқа біреуге жан ашып, осы шырылдап айтып атқанын, соның бәрін орындай бердім. Біреуге бата арқылы келіп атқанын, біреу аянмен көріп, соны істемей атқанды, мен соны іштей өзім бойымнан таптырып, соның бәрін істегенімнен, осы бірнеше жыл бұрын таң намазда кешке 21 рет аятұлы күрсінін оқып, үйді тазалап отыруға болады деп, ер азаматтарға айтып атқанын мен сонан бастап, жасап, соның бәрін істеп жүргенімнен, шаңырағымды осы уаққа дейін тазартып отырғанымнан, мен осы маңдай өзімнің тезірек ашылып кетуіне себеп деп ойлаймын. Әйтпесе, менмен бірге осы былтырдан бастап, бірге зікірге қатысып, бірге ем алып жатқан аққулар біразы бар, бірақ олар жалған алмай атыр. Біріншіден сол ниетті дүзеп, алға қарай ұмтылып жүру керек, тақуалықпен, тазалықпен, ата-баба әруағын басын көтере біліп, өзіңнің ата-бабаларыңыз басқа да әуле әмбелердің басын тауып, неше ғасырдан бері жасырын жерлеген әулелердің басын тапқан күндеріміз болды. Сол ата-бабаларымның бір жағынан ризашылығы, бір Алладан келген көпті бір хикмет, сол ниетімнің арқасы деп, талайлы сынақтан өтудің арқасында деп, осы маңдай өзімнің ашылуының себебі деп, өзім шешім қабылдап отырмын. Басқа да аққулар оған жетеді. Әлі талайлы аққуда, сұңқарда маңдай өз ашылуына әлі шыңы бар. Бірақ әр сатыдан өтудің де сынағы бар. Сол сынақ деген кезде сынбай өтсе, биік белестер бар деп ойлаймын.